Салам алейкум, сыйлы телекараушылар. Эфирде Карашай Шекеш Өкмөт телекомпаниясынын угай бөлүгү. Студияда Асан Найманов, берем соң хабарлар. Юртумузду Герцен атлы институтунун онколог врачы Александр Кастрыгин жоклады. Эркенюрт ауылынын Суюн Капаев атлы мектебинде балаларды патриоттук тарбиялоого икон эс берилет. Кайыклылар байрамының алдында Эркин Шахар поселогында республикамыздың ең де сыйлы бикелерін өрметтеді. Карашай Шекеш республикасында денсаулықты сақлау миллет проектінің қалабында онкология ауруларымен күресу программасы таралтылады. Республикамыздың онкодиспансерін Герцен атлы институтының онколог врачы Александр Кастрыгин жоклады. Толысынша алдыдағы репортажда. Біз 2019 жылдан алып, әр жылда да диспансерлердегі із достарымызды жоқлап, емлеудің өткір сұрауларын тергейміз. Ем алдыға яңы есапларды да белгілейміз. Сонымен біргесіне Қарашай Шекеш Республикасында ұйғыншылық методикалық демеуді етеміз. Врач-онколог Александр Кастрыгин, КЧР, денсаулықты сақлау министрінің орынбасары Тамара Кипкеева, ем медицина учреждениесінің бас врачы Зураб Махаппен бірге диагностика службаларының ем стационарлық бөліктерін тергеуді ұзғарды. Сосы проекті таралтудың қалыбында үртіміздің онкологиялық диспансеріне яңы 56 алат садақ әкелінген. Соның санында юғары технологиялы алат садақлар МРТ, КТ, ультрасез, операция ету алат садақлары боладылар. Олар арқа сөйлі бәріде құлықлар етімізлі бажарладылар. Черкес қаласында әлігі заманғы диспансер 2018 жылдан алып құлық өтеді. Онкологиялық ауруларма күресу региондық проектін таралтудың қалабында яңы алат садақлар сатылып алынғаннар. Әлбетте сол зат медициналық ярдамның сапатлығын игілендіруге икон себебін тидіреді. Соға көре сөйлі онкологиялық маразларын ертерек ашқыламаға амалар бар. Онкологиялық маразларыма күресу бойынша тұспарлы міллет проектін таралтудың қалабында бізге яңы алат садақлар бергендеріне бек разымыз. Соның санында томографта диагностикалық алат садақларда бар. Онкологиялық диспансерінде екі бөлік әрекетлейді. Олар гематологиялық, эмрадиологиялық бөліклер. Оларда сәулелік терапияды озғарадылар. Егер әуелгі иларда сол затты етер үшін адамдар республикадың тысына баратан болған болсалар, бұл мүмкінде ол біздің үртімізді әрекетлейді. Бұл алат садақта біз адамдардың мүшелерінің сырқаулы ерлерін тергейміз. Айтпаға, басты, өпкөлерді, гинекологиямен байланысты әлерін тергейміз. Сондай бол, рентген терапияды да ұзғарамыз. Әлігі заманның бәрді талапларына яуаплайтан алат садақ, пациентке сәулелік ауырлық келтірмей, адамды толысынша тергеуге кең амалларды да береді. Впечатление очень хорошее. Мында бекар ойым лейдлер. Сол зат диспансердің құлықшылары өз істеріне мұқайет қарайтанылар ақында ашық беркітеді. Мен олардың бәрісіне де икон разылықты білдіремін. Егер де әуелгі иларды янға өтіп ауырып келген адамдарға тиісті ярдам ете алмаған болсалар, бұл өңірде сосы операциялық бөлігінде опухольдерді тайдыру бойынша бәрде амалдар түзілгендер. Сосы яңы алат садақлар арқылы біз операциялардың көп түрлерін ұзғарамыз. Асан Найманов, Дарья Тендит, Али Бастанов, соңғы хабарлар. Ысырын әгін янландыру мұратты Россия Федерациясының правительствасы құралымыздың субъектілерінде Россияның құлығы, амалыларының заманы деген атпан іс ярмалығын ұзғару ақында ой тоқта салған. Ол екі шерікте өтейік, регионлық ен федералық өлшімлерінде. Республикамызда сол ярмалықта үртіміздің 26 икон предприятиесі М14 білімлендіру организациялары қатынас аяқлар. Құлықсыз қалған яшаушылардан да басқа, ярмалықты 1000-нан артық адам жоқлайды. Олардың санында түрлі оқу отанларының студентлері де, выпускниктері де, СВО қатынасушылары, ем олардың әйелдері, денсаулықлары осал болған яшаушылар ортақшылық етекілер. Ярмалықтың регионлық шерігі Кокок айдың 5-ші күнінде ұзаяқ.
Yol ışın tısımında Qaysı yurtında yüzü boladı. Adilkal kaulu Yelinşik Sudun yağasında Xan Töbedin etegünde orınlaskan. Bu ünlerde sosu yurtta 2000'a yuq adem yaşaydı. Aula kirgen yerde yaya yürüyüşler üçün soqpaqtın yoqluğu yurttın yaşavuşların balenşi yıllar tınışlandıradı. Yanlarda aulda bolıp tüzülgön aller men yuq tanıstık. Aul yollarının eki şetinde de yayau yürüyüşlerge soqpaqlardın bolmağı yurttın yaşavuşların beton döbek teren oylandıradı. Auldun şonqırlı yolları köplögön yayau yürüyüşlerge ikon kauffukta endiredilir. Nege desen, aulga kirgen avtomaşinalar yürek gelip, ademlerge yayau yürüyüşü yer kaldırmay yol üstündögü döngül-döngül şonqırlarga atılmaz üçün yol şetinden ozadılar. Sol sorauga öz karasın aul administrasiyasının başısı belgilei kelip, bulay berkitti. Yolumuzun emine mına atrezakta bizde tratuar yok. Özü pavarot yer, kadi tar. Nyaktan aldan ikon kamaz gelse, nyaktan yengil maşin olsa da ademge ozbağa yol kamaydı uje. Mine özünüzde gördünüz, söyle yol uatılgan, şonkır boğan saulay. Maşinler şonkırdan kaşaman dep, ne kaşıgadılar yoldan. Ademler yürüdü. Son arasında Allah saklasın, mırzat bulma et de korkup durasın. Yoldun üstünün kağıtlarını koterip karadık. 2014 yıldan beri na yol Karachaево-Черкес автодорунун балансында турады. О право обладатель болуп жазылган анда выпискада. Сонун себеп сорго письмо жазганбыз. Письмо азырледик. На жолдор деп бизге тротуар да салып, ливневый канализациялар да жолдун шетинде салып, арутуп түзөтүп берсиңер деп сонун деп письмо жазып азырлеп сорго бердик. Өкүнүшкө сөзсүз тар бурулма жолдордун шоңкурлары да, яныларында сокпоклордун жоклугу да өткүр маселеге айланып тур. Адамдар сөзсүз жол менен өз балаларын мектепке, балалар бауларына акетедилер. Элбетте, автокөлүктөрү болгондорго бармага жеңил болсо, яяу жүрүүчүлөргө икон тыңдажылыкты эндиреди. Жолдун проблемасы уже давно адамдар жалбатса тет сауайда. Менде мына оромдо тураман. Мына байда, например, элементарный пешеходный дорога жок. Балалар нер основной жол школга барадылар. Мына жактан салып мынап келет. Там балалар карт кешүүдөн, мына жактан жүрүп болмойт. Пешеходный дорога вообще не предназначены байда. Байда туристтер нер поток транспортный икон болгон уже балалар нер сок язгалат байда. Малалар туту уже балаларды сок як байда. Мына ямалар нер вообще жүрүп болмойт. Мына байы, мына бызым урам полностью салы яма разбитый. Плюс еще легковой потокка большой грузлар косулган. Бек көп болган. Сау жолду шашадылар. Вообще кайдам орман зат этпегенин билмеймин. Мен аняктан жогордон түшөдүлөр. Знак салып кайдам проезд большой грузового транспорта запрещен деп иши сама керек деп көрөмөй жүрмөсүңөр деп. Мине дальше яма бар эна жерде. Жок кайдам майда жолман обращение этемиз сөбүз дагы. Глава уа язамыз орамда жашайтан нелер жителлер. Сомом ишер ишет этик бору бар аше. Кайдам. А так бек опасный участок мене булайы, пешеходный. Мына урам бек жол разбитый ту бузылган заманда на скорости келет анелер. Машина катып жүрөдү. Лежачий полицейский бар салып чыгып барган да. Сондой кайдам сону айтагым жол ушун срочно порядок этпей керек на жолду. Аул адамдары да сосу жолго эсетерлер. Эм сокпаклар да болардылар деп икон сенимлерин билдиредилер. Көп жылдар артта төсөлгөн асфальт тозган эм соңалыкта икон шоңкурларга да айланган. Нөзөт айтайын ашы ямагат өзлөгүдө көгөдү. Мен биздин ямагатыбыз жол невозможно ямат. Мен постоянно мен деп болады. Ремонт эткенде мен көп болмайды. Уатылган мен көгөс сөзүңүз. Вот этилсе яман туу да ши. Машинер немиз тар болгам. Баллар школга барады, жүргөндө ел бек опасный болайы. Неге тилмейди? Бек тилеймин. Может, местный немиз нечик болуп помаат этсин деп этилсе яман туу эди. Сого бек нем бар. А так бек яман. Сосу сюжет эфирге азырланып баслаган заманда аул жолдорунун бир кесекерлеринде шоңкурларга ремонт этип баслагандар акында сүйүнүчлүк кабар келди. Алдыда юрттун жолдоруна капиталдык ремонт да этилер деп сенемиз. Асан Айманов, Виктория Карпенко, соңу хабарлар. Эркин шахар поселогунда республикабыздын эң да сыйлы бекелерин куттуладылар.
Bu amalamada Rusya'nın Bikeler Sayuzu İmnadejda Rusya'yı deyip atalgan Çavla Rusya'lık Sayuzu uygunlaған edi. Dolu haber bizim altıda reportajda. Ноғай районының орталығында республикадың еңді сыйлы қатынлары бұ ярасықлы амалама айылғанлар. Волонтерлар, врачлар, көп балалы аналар, түрлі организациялардың етекшілері, бизнесті етімсілерін тапқан қатынлар біздің ертімізді аз туылар. Олардың яшаулары айел мен қолуғы арасында озады. Соның үшін ұмнадай байрамлар бекелердің көңілерін өр көтеріп, бірнеші сәтке қуаныш айып келеділер. Байрамның ұйғынлаушылардың бірісі Қарашай Шеркеш Республикадың халық үйінің депутаты Мұратхан Михайлович. Біз бұл қыс несін озғарамыз байрамын. На байрамға жиғамыз көтірі мүлетлерден де, әрбір райондардан да республикадың қыс қаяқларын. Бірге етеміз женский союз бен, оны возглавляет ететін Барлакова. Мынадай заманда, сөйлігі заманда, біз айырылып, қыс қаяқларды ана яқа-яқа айырмай, бірге етпе керекті соны дейзатлар деп мен ойланамын. Сосы қиын вақытта көрсеткен егітлігі үшін балы сауғаларға, емсылы грамоталарға тиесілі болғандардың ішінде біздің іс елдасымыз Қарашай Шеркеш телерадиокомпаниядың құлықшысы Лилия Шоштаева. Ол Зов Родины деп аталған ямағатшылықтың елшісі, өзінің елдасыларымен бірге Донбасқа бірнеше кереде гуманитарлық ядрам әкеткен қайнаған соғыстың ішіне де түскен. Көбісінші біз әскершілердің емленетін ерлеріне сауаптық ярдамды әкетеміз, дейді Лилия. Бұл болса, өксіз қалған балалардың екі үйіне бардық. Өксіз балалар бек көп екен, оларға қарасаң, үрегің ярлады. Наша команда Зов Родины. Мы работаем, наверное, около года, может, даже чуть больше, Оль. Ездили неоднократно на территории, уже Новороссию нашу, до этого были. И на передовой передавали машины и гуманитарный груз. Мы стараемся помогать госпиталям, откуда, куда ребят эвакуируют. С линии боевого соприкосновения. А так ездили, вот мы недавно передавали груз. Буквально вчера у нас уехала еще машина на детский дом в Донецкую область. А до этого мы были в Зугрызской, тоже в детском доме передавали все им необходимое. К зиме деткам теплые вещи, одежду, обувь. Айрым ес СВО-ды қатнасқан әскершілердің аналарына беріледі. Ондайлар бізім арамызды аз туылар. Ем бүгін әр яқтан да бұ қатындыларға ярдам әту керек. Недесі олар өзлерінің еңді икон байлығын, балаларын тынышлықты қоршалығы ебіргенлер. Тотай Бекуатова Ноғай районда қатындылар біргінің елшісі. Ол да бүгін сыйлы бекелерді құтламаға келген. Мен кремен общество. Тұлғы әте мен Ноғай районда театр тұлпар. Кремен Михайловичны обществасына Надежда России. Біз яшауда зачын етілгенді ол сөйлігі қиын яшауда халқың көңілін көтеріміз. Ярлы көваде балалары болғанларға сорға ярдам етеміз. Детский үйлер баранды балалар Черкескедегі сонда әкетіп. Ярдам етеміз, онда да халқа не зат керекті, үрегіні етпеге шалсамыз. Анардың күніне жиылғамыз бүгін, сау аналардың несін құтлияқпыз бүгін. Анардың күні бір күнде айтылмады 8 жұмат, анардың күні күн сайында болмаға керек. Анардың көңілін көтермеге керек. Ана ата, ол ана үйдің тандырдың елтіні, ата ол қаралдырдың нұры. Сон үшін ана ол баладың яшаған яшауында көп зат етеді ана. Ол тура елға салады, қазадан бәледен сақласын деп тілек тілеп тұрады. Со ардайымды айтамын, со анадың тілегін, я алда, ерген ерінде арбір бала қазадан бәледен сақласын, со анадың тілегін Аллах бұйыртсын балаларға. Байрам бек қуанышлы ем ярқын болды. Прикубан ем Ноғай районының артистері икон концерт программасын көрсеттілер, бекелердің көңілеріне еттілер.
Фарида Сидахметова, Ольга Савенко, Михак Аракелян, соңғы хабарлар. Дағыстаннан бүгін өрде тағы да бір игі хабар келді. Тахагоди атлы ілімі тергеу институтының әлімі Ноғай фольклор тергеушісі Фания Кусегенова Дағыстанның сыйлы ілімі әрекетшісі деген биік атқа тиесілі болған. Фания Кусегенова айтулы әлім. Бірнеше фольклор кітабының авторы да болады. Үш жыл артта Фадия Кусегенова филология ілімдерінің докторы Насыпхан Суыновамен бірге айтулы Ноғай Эмсовет шайыры кадриятын үш топлы кітабын егіп баспаға әзірлеген. Анварбектің қызы Фания Кусегенова сау яшауын Ноғай адабиятына, тарихына, емтіліне бағыслап келе етір. Бұл сыйлы атпан біз әлімді ақтеректен құтылаймыз. Еркенюрт ауылының Суын Капаев атын Юргісетан мектебінде балаларды патриотлық тербиялауға икон есберіледі. Сау ел бойы мұнда түрлі амаламалар ұзғарыладылар. Толы хабар бізім корреспондент Фарида Сидахметованың көрсетуінде. Балаларды өз туған ерлеріне, өскен ауылларына ем икон өкіметіне сүйім бірінші адымлардан басланады. Патриотлық тербиялауды бас деп ата-аналар баслайдылар. Соң бала бауында мектепті бұ іс бардырылады. Еркенюрт ауылының орта мектебінің директорының насихатшысы Аминат Абдулхамидовна Чагапирова бұ айларда қайдай амаламалар ұзғарылатын ақында хабарлайды. Бұл оқу жылдан алып, біздің мектепте советник директоры болып істеймін. Мен балалармен бірге көп қызықлы амалмалар ұзғарамын. Онда оқушылармен біз сөйлейміз елдің ақында, икон еліміздің ақында, тарихымыздың ақында, хабарлар жүргіземіз сүйу ақында. Бұл ел әйел елітіп айтылған ана сүтімен балаларға елді сүйу, иконерді сыйлау қанға сіңгеді. Тек не өнерді бізім мектепте қызықлы икон елігіз озды. Украинада қауғадағы біздің ауылдасларымыздың аналарын, қатынларын шақырып, балалар ақ жүректен ятлаулар оқыдылар, ерлар ерлады, ару сөздер айттылар. Мұны қайтып өздері, мұны аналар, келген қонақлар, сондай амаламаларда қатынасадылар. Икон зат илайтанларда болар, күлетанларда болар, қайтып болар мұны балалармен айқасадылар. Балалар бек юроклеріне алатылар сондай елігісларды, сыйлайдылар. Расқан сайын салам береміз ясларға бізден. Ем сонаға ясларымызға саулай халқың елдің қауғадағы ауылдасыларымызға, ясыларға көтересіне де біз көп акциялар етеміз, хат язамыз, окопные свечи акцияда участвовать етеміз. Ем елді сөзлерімізді хатта язамыз, посылкалар ебереміз. Мектепті юнармия деген қозғалыс айрым орынды тұтады. Бұл ямағатшылықты сұлыплы оқытушы Асият Қылшыгереевна Джагапирова етекшілейді. Оның тербиаланушылары, жоғары класслардың оқушылары, олар юнармияға икон авасылықпан кіргенлер, әрбір амаламада белсенді қатынасадылар. Біздің Еркенюрт орта мектебімізде патриоттық воспитанияға бек икон есберіледі. Мені мен юнармейцы деген кружоктың етекшісі боламын. 7-ші класының балалары келеді маған кружокқа. Бізде өзіміздің гимнымызды бар, девизімізді бар юнармейцілер. Мен ойлаймын, ол керек. Неге десең, внеурочный деятельностьте біз көп патриотически движениелерді ақында айтамыз мына қайдай молодежный движениелер бар. Мен ойланамын, юнармейцілер өзінің халқын сүйіп білмей керекілер. Ақ өзінің қыралын, өзінің халқын сүйу басланады өзінің әйелінен, өзінің ауылынан. Сон үшін мені құлығым үшінде, планым үшінде бар «Россия менің қыралым» деген раздел. Бар тарихтың ақында бек икон
temalarımız var tarihinde kında. Em men mine bizim ağulun tarihine de bir köp esperimen. Biz her bir ayelin kavgada bolgan, bizimle kuvvede bolgan, şüyükten artık barganlar. Ökünüşke 180 adem kaytkan yok ağulda. Sorduğuna kında da biz yazamız, sachineler yazamız, proyektler edemiz. Yine köp türlü amalamalarda da balarıma kullanan etemiz, katnaşamız. Yanlarda hat, saldatka hat degen akciyada da biz katnaştık. Педагогикалык ветеранларга да балаларыма барамыз. Олар көп кызыктуу затлар балаларга айтадылар. Біз енді көп музейлерге де балаларымен шығамыз, барамыз. Заочный экскурсияларымыз да бар, очный экскурсияларымыз да бар. Мына Ставрополье, Ставрополь икон музейде болдықпыз. Черкесский краевой музейге де акетеміз балаларды. Мен ойланамын, енді соны затларды балалар көрселер, сүйігін көрсетеміз балаларға, көрсетеміз патриотический көп амал-амалар болатаған. Ем ол патриотический тәрбиелеу мен ойланамын бек керек зат біздің балаларға. Балалар өздері қайтып қатынасадылар, икон авасылықпан қатынасадылар, мен сізге жәрдемді ететін болдылар өздері. Аши балалар да жәрдем етерлер, қатынаспады сүйеділер. Мені сочинение язсақ та, әрбір әйелдің қайда өзінің герои болған, қайда егіті болған, сорын ақында да жазып әкеледілер. Білерлер, мен ойланамын, ол да бек керек зат. СВО-да да, операцияда біздің школдың оқытушылары, ясларымыз, екі яс Истуганов Мусаман, Султан Истуганов оды. Олар бұнда қатынасадылар, балалар әші орнымны яңыларды, Фатима Ахмедовна икон амалам озғарған еді, солар шақырған еді, мен юнармейцілерінде онда барып қатынасып, тыңлап ой яслардың айтқан есетіп отырдылар, тыңладылар. СВО-да қатынасқан әскершілерге, ем олардың ата-аналарына, әйелдеріне күн сайында ес беріледі. Олар ялғыз туғылар, балалар өздері де бұз атты бек әру аңылайдылар. Фарида Сидахметова, Ренат Муков, соңғы хабарлар. Көп болмай республикамыздың Ноғай Мұспар районының Әділ Қалқ ауылының мәдениет үйінде пайдалы ең өзді. Ол ауылда пісіп еткен көп иллардың бойында шешілмей тұратыған бәленше сұрауларды шешуге ем алдыға яңы есапларды белгілеуге бағысланған еді. Амаламадың құлығында Россия Ноғайларының федералық міллет автономиясының үр советінің председателі, Ноғай өкіметлік драма театрының басшысы, Россия Язушылар Союзының ағзасы, сыйлияс иконымыз Валерий Сепевич Казаков, ауыл администрациясының басшысы Артур Джелябиев, ауылдың яшаушылары ем байыр епшілер қатынастылар. Иінің ызында оның қатынасушылары ауылдың Ясикөнлер советінің түзбегі ой тоқтас еттілер, ем сосы советтің басшысы етіп, ауылдың сыйлы яшаушыларының бірісі Заурбек Абдулкеремович Уракчиевті беркіттілер. Алдыда сізді күнәлілері ақында білдірулер сақлайдылар, амен сізбен тағы да бір емеға амалласамын. Яқшылықпан қалыңыз. Сегізінші Наврузда Қарашай Черкес Республикасында шуақлы күн. Черкес қаласында кеше ауада 4 градусқа дейін жылы. Күндіз ауада 12 градусқа дейін жылы. Ноғай районында да шуақлы күн. Екін шақар поселогында кеше ауада 4 градусқа дейін жылы. Күндіз ауада 11 градусқа дейін жылылық.